Шымкентте 120 отбасының көптен күткен арманы орындалды. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында олар жаңа әрі жайлы қонысқа жайғасты. Солардың қатарында Жанар мен анасы да бар. Әсіресе балалардың қуанышында шек жоқ. Бұл отбасы пәтер кезегін 10 жыл күткен. Сәулетті әрі кейін баспана енді қонақжай әрі ырысты мекен болмақ. Әкімдіктің тапсырысымен салынған таза әрлеудегі әлеуметтік тұрғын үйлер 3-4 жайлылық класына сәйкес келеді. Пәтердің ең үлкен ауданы 80 шаршы метр. Қалалық тұрғын үй басқармасының мәліметінше, Шымкентте биыл 3000-ға жуық азамат пәтерге қол жеткізген. Оның тең жартысы сатып алу құқығынсыз жалға берілетін пәтерлер. 10 жылдан астам очередте тұрдық. Мұны очередімізбен аман есен осы күнге жеттік. Жаңа жылға жаңағы сипат болды бізден, өкіметтен, әкімшіліктен. Қуанышымызда шек жоқ. Айналайын, осындай жақсы күндеріміз көп болсын.